Белгилер бойынша омикронда жедел респираторлык вирустык инфекция санатына жаткызууга болот. Бул туралы ресейлик сарапчылар мәлимдеди. Омикронун кең таралуу калыпта дельтаны жана ол штамдан болгон өлүм-жетимди азайтты. Осы факторлор карантиндик чараларды жеңилдетүүгө мүмкүндүк берди. Бирок жагдай туракты деуге әле келмейт дейт мамандар. Там кто-то получил бустер от омикрона, уклонился. Омикронға қарсы бустерлік екпе алған адам 4-6 ай қалыпты өмір сүреді. Бірақ бұл уақыт өткеннен кейін не болатыны туралы айту қазір қиын. Ал вирус қайтып жұқпайды деген түсінікте қате. Еліміздегі эпидахуал бүгінде тұрақты. Қазақстан бойынша вирусты өткен тәулікте 260 адам жұқтырса, соның 90-ы алматылық, яғни ел бойынша ең көп көрсеткіш осы. Ал Түркістан облысында бірде бір жағдай тіркелмепті.